Мемлекеттік зейнетақы төлеу орталығындағы зейнетақыны заңсыз аударуда мемлекеттік мекеменің барлық жұмыскерлерінің кінәсі бар. Ол туралы бүгін сыбайлас жемқорлықпен күрес қызметінің қызметкерлері айтты. Естеріңізге сала кетейін, сотта қылмыстық топ құру туралы қылмыстық істі қарауда. Тергеушілер сотталушылар тағынан құтылып кеткендермен әңгіме жүргізген. Бүгін басшылары сотталушы тағында отырған екі мемлекеттік мекеменің қызметкерлеріне олардың да кінәлі екендігін айтты. Тергеушілер павлодарлықтар ұсынған құжаттарды қосымша тексеру жеке жүргізіледі. Мәселен, маманға ол күдікті болып көрінуі мүмкін. Сыграла недобросовестность самих сотрудников. Қызметкерлердің бұған мән бермегені де себеп болып отыр. Бұрын айтып кеткендей, зейнетақы алушылармен осы ұйым қызметкеріне қатысты аталмыш іс аяқталды. Осының бәрін олардың қатысуынсыз жасау мүмкін емес еді. Қылмыстық жүйеге тартылмаған мамандардың салғырттығы себеп болып отыр. Мамандардың сөзіне қарағанда, егер мемлекеттік зейнетақы төлеу орталығы қызметкерлері бұл заң бұзушылықтарға көз жұма қарамағанда, оны ерте анықтауға болар еді. Алайда жұмыскерлер қырағылық танытпағандықтан, заңсыз зейнетақы 9 жыл бойы аударылып келген. Жедел қызмет мамандары шенеуніктерді қолға түсірмес бұрын жарты жыл бойы тексеріс жүргізген. Қасымхан Алдашев, Артем Клеван, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы.